Армысыздар, аймақтың басты арнасының тікелей эфирінде жаңалықтары студияда. Ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Мемлекет басшысы мәлімдеме жасады, үкіметке 8 маңызды тапсырма берді, халықты сабырға шақырды. Уақытша қиындық. Біз мұны міндетті түрде жеңеміз. Президент пәрмені дағдарыстан шығарар бағыт-бағдар. Бүгін облыс әкімі селекторлық кеңес өткізіп, аудан қалакімдеріне шұғыл тапсырмалар берді. Мы должны вот именно сельскохозяйственный регион сами запастись, все посеять больше, чем раньше. Я вам сказал, по свекле особенно. Антикор орталығы Талдықорғанда алғаш рет сервисті кеңсе ашылды. Орталық Open Space форматында жұмыс істейді. Құқық қорғау органы ретінде халыққа жақынымызды көрсетеді. Коронавирус індеті дүние жүзін жайлап барады. Бүгінде 177 мемлекетте 800 мыңнан аса адам осы дертке шалдықты. Оны жұқтырғандар саны күннен күнге артуда. Бірақ жұдырықша жұмылып аурудың алдын алсақ, бұл қиындықты да еңсереміз. Осылай деген мемлекет басшысы кеше маңызды мәлімдеме жасады. Халықты сабырға шақырып, төтенше жағдайда түсіністік танытқаны үшін барша қазақстандықтарға алғыс айтты. Біз дүрбелең тудыруға жол бермейміз. Дәл осы кезде халық мемлекетке қолдау көрсету керек. Бұл аса маңызды. Коронавирус батпаңдап кіріп, мысқылдап шығатын қауіпті дерт. Дегенмен біз індетке шалдыққан адамдарға барлық қажетті көмекті көрсетеміз, деді. Бұл уақытша қиындық. Біз мұны міндетті түрде жеңеміз. Бүкіл әлем күресуде. Біз де бар күш-жігерімізді саламыз. Біз мемлекет және қоғам болып, барша азаматтарымызға қолдау көрсетеміз. Ешкімді көмексіз қалдырмаймыз. Мұқтаж адамдарға қол ұшын береміз. Бұған ешқандай күмән болмауы керек. Ең бастысы шыдамдылық, төзімділік және жауапкершілік танытайық. Біз рухы асқақ, бірлігі бекем, еңсесі биік халықпыз. Сондықтан бұл сынақтан да сүрінбей өтіп, қиындықты бірге еңсереміз деп сенемін. Басты тойларымыз әлі алда. Төрт құбыламыз түгел бола берсін, ағайын. Біз біргеміз. Президент мәлімдемесі дағдарыс жағдайындағы нақты іс-қимыл жоспары. Мемлекет басшысы алға қойған мақсат міндеттерді орындауға кіріскен Алматы облысының әкімі Амандық Баталов осылай дейді. Бүгін ол салалық құрылымдар және аудан қала әкімдерімен селекторлық кеңес өткізіп шұғыл тапсырмалар берді. Президент мәлімдемесі мемлекеттік бағдарламаға пара-пар үкіметке 8 түрлі міндет жүктелді. Алматы облысының әкімі Амандық Баталов командасына тағы бір мәрте санамалап шықты. Біріншісі зейнетақы жәрдемақы атаулы әлеуметтік көмек 10%-ға көбейеді. Бұған мемлекет 200 миллиард теңге бөлмек. Екіншісі төтенше жағдайда табысынан айырылғандарға 42.500 теңгеден төленеді. Қуантарлығы еш жерде тіркелмей, өзін-өзі қамтып келгендерде құралақан қалмайды. Бұл санатқа шамамен 3 миллион адам кірет. Үшіншісі, сақтандырылмаған азаматтарда 1 сәуір мен 1 шілде аралығында тегін медициналық көмек алады. Төртіншісі, әлжуаз отбастары, 1, 2, 3 топ мүгедектері, бас аяғы 800 мың адам азық түліктік тұрмыстық жинақпен тегін қамтылады. Сейчас самое главное, чтобы люди голодные не остались. Әне бұны айттым ғой мен. Самое страшное, когда человек голодный, а когда еще ребенок у него просит кушать, это еще страшнее. Посмотри, какие огромные деньги выделяет государство. Это международные СМИ читаешь, нигде такие деньги не выделяет, нигде такой поддержки не оказывает. Бесіншісі, аграрлы Алматы облысы үшін аса маңызды. Президент ауыл шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлерді қолдауға 70 миллиард теңге бөлінетіндігін айтты. Көктемгі егіс науқаны үшін қосымша 100 миллиард теңге үстелмек. Жанар май бағасы 15%-ға арзандатылады. Амандық Баталов аудан қала әкімдерін қуантты, қарымды қайтарым талап етті. Қызылша жүгері, картоп, астық өнімділігін арттыру маңызды. Атап өтерлік, аймақта егістік көлемі биыл 1 миллион гектарға жуықтады. Дала жұмыстары 10-шы наурызда басталған, 160 мың гектардай жер жыртылып, 1/3-іне дән себілді. Мы должны вот именно сельскохозяйственный регион сами запастись, все посеять больше, чем раньше. Я вам сказал, по свекле особенно.
6-шысы жұмыспен қамтудың жол картасы. Бағдарлама бойынша ауыл аймаққа жұмысқа баруға ынталыларға жалақысына қоса 85 000 тенге үстемпұл төленбек. Бағдарламаға жалпы 1 миллиард тенге бөлінді. 109 миллиард тенгеден астамы Алматы облысына тиесілі. Әкімдік 1240 жобаны қорға білгерді. 27 000-нан аса жұмыс орнын ашпақшы. Каждый аким района сейчас, в связи с тем, что вот дорожную карту занятости мы 109 миллиардов 200 миллионов тенге мы защитили. Завтра начнем мы строить 7 школ, вот, 6 из них по 1500 мест, вот, одна школа 1200 мест. Тогда 5 больниц будем строить. Это когда было такое? 7-шісі шағын және орта бизнесті қолдау. 1-ші қазанға дейін еңбекақы төлеу қорынан ұсталатын салықтан босатылады. Басқа да салықтармен төлемдер 3 айға шегерілет. Әрі үкімет жоқ дегенде жарты жыл. Тек отандық кәсіпорындардың азық түлігімен тауарларын сатып алу үрдісін қалыптастырулары шарт. 8-шісі мемлекет қаржысын мақсатты әрі үнемді пайдалану. Амандық Баталов президент талаптарын жете түсіндіріп шықты. Тапсырмалар берді. Жиынның екінші бөлігінде аймақтағы азық-түлік қорын қамтамасыз ету, бағасын тұрақтандыру бойынша ақпарларды тыңдады. Атап өтерлігі, бұл іс әкімдер іскерлігіне байланысты. Өйткені әлеуметтік маңызды 19 азық-түлік тауарларының 17-сі, яки 90% өзімізде өндіріледі. Тек ұтымды ұйымдастыра білсе болғаны. Әрі әкім тұрақтандыру қорына тағы да 1 миллиард теңге бөлуге ұйғарды. Әлеуметтік маңызы бар товарларды біз ұстап отырмыз. Мемлекет тарапынан, облыс тарапынан 2 миллиард ақша бөлінеді. Ол ақша нақты товар өндірушілердің және товар өндіруші компанияларына таратылады. Екінші мәрте ол райондар мен қалалардағы орналасқан крупный және мелкоптовый магазиндерге бөлінетін ақша. Кеңес соңында Амандық Ғаббасұлы төтенше жағдай талап шарттары орындалысын талқылады. Бір парасы өңір тұрғындарын медициналық маскалармен қамту. Жеткіліксіздігі жергілікті жерлерде тағы да әкімдер іскерлігімен шешіліп жатыр. Аудан қалалардың алды 20-30 мыңдап, соңы 1 мың данасын қолдан тігіп жатырмыз деп сендірді. Амандық Баталов өтірік шындығын тексеретіндігін айтты. Әсіресе Талдықорған, Текелі, Қапшағай қалаларында тұрғындар бетпердесі жүрмесін деп ескерт. Қауіпсіздік ортақ мүдде. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Алматы облысы аумағында шектеу шаралары күшейтілгелі қосымша бекеттер қойылды. Яғни өңірдегі қала аудандарда азаматтардың жүріс-тұрысы шектелді. Барлығы 103 пост, оның ішінде 27-сі санитарлық бақылау, 46-сы блок бекеттері. Бүгін өңір басшысы Амандық Баталов Талдықорғанға кіреберістегі посттарды аралады. Жалпы жағдайды саралады, жауаптыларға нақты тапсырмаларды берді. Облыс орталығына кіретін 4 санитарлық бекет бар. Оның негізгісі әрі қауіптісі Алматыдан келетін тас жолы. Себебі оңтүстік өңірде қауіпті індет көптеп тіркеліп жатыр. Сол ішінде келіп жатқан көліктер мен азаматтарды жіті тексеруде. Откуда едете, Василий Геннадьевич? С Кировска. С Кировска. Цель визита? Работа. Работа. Да. Водитель-экспедитор. Водитель-экспедитор, да? Бір постың өзі үш бекеттен тұрады. Біріншісі құжат тексеріп, мән-жайды сұраса, екіншісі көліктерге залалсыздандыру жүргізеді. Үшіншісі жолаушылардың дене қызуын өлшейді. Мұндай жұмыстар қаланың 4 бұрышында да жүйелі түрде өтіп жатыр. Облыс әкімі Амандық Баталов жұмысты көзімен көрді, тынымсыз еңбектеніп жатқандарын білді. Десе де қауіп қыр астында тұрғанын айтты. Бізге басқа облыстарға қарағанда оңай емес, потому что территориально Алматы облысының дәл ортасында карантинная зона, огромный мегаполис с огромным количеством населения. Нам сложнее работать. Но ничего. Но мы с Бахчаном Дышим четко работаем. Бірмімізге көмектесіп, взаимодействуем, қаламен бірге. Өңір басшысы қозғалысы тығыз болып тұрған Текелі мен Ескелді ауданынан кіретін бекетке де барды. Мән жайды бақылап, қала басшылығына жол жиегіне халықты сабырға шақырып, бетперде тағудың маңыздылығы туралы жазылған баннерлер ілу қажеттігін айтты. Жалпы санитарлық бекеттерден облыс аумағына 1,5 тәулікте 30 мыңға жуық адам кірген. Оны 170 санитарлық дәрігер бақылап тұр. Сіздер бүгін Текелі постында тұрмыз. Осында 57 пост бар біздің облыста. Бұрын 20 пост болса, Алматының маңайында 16, Талдықорғанда 4, қазір одан да күшейді. Санитарлық режим бәр жерде күшейді.
бір жарым тәулік болды, осында режимде жұмыс істеп жатқанымызды. Бір жарым тәуліктің ішінде 30 мыңдай адам кірді, 13 мыңдай транспорт кірді. Транспорттың бәрін зарарсыздандыру жұмыс жүргізіп жатыр. Адамдардың ішін бәрін анкета толтырып жатырмыз. Соның ішінде біреуінде температурасы болды, оны оқшауладық. Енді осындай режимде ары қарай жұмысты жалғастыра береміз. Бұдан бөлек бақылау бекеттерінде еңбектеніп жатқан полиция қызметкерлері де бар. Тәртіп сақшылары келген азаматтарды арнайы планшет арқылы, жеке сәйкестендіру нөмірі арқылы тұрғылықты жерін анықтайды. Сәйкесінше тіркеуі келмесе кері қайтарып жатыр. Алматы облысында 90 пост қойылды, қазіргі күнде 455 қызметкеріміз жұмыс істеп жатыр сол посттарда. Одарға қазіргі уақытта мына әскери күштер көмектесіп жатыр. Национальный гвардияның солдаттар көмектесіп жатыр. Әрбір өтіп жатқан азаматтарды біз планшетпен тексеріп жатырмыз. Егер де мына Талдықорған қаласында болса, Талдықорған қаласына өткіземіз. Егер де басқа жаққа болса, қайтарып жатырмыз. Қауіпті індетпен күреске жұмылдырылған медицина қызметкерлеріне облыс бюджетінен сыйақы ретінде 137 миллион теңге бөлініп отыр. Ал полицейлерге бөлінетін қаржы көлемі қазір есептеліп жатыр. Алмат Хамит, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Талдықорғанда алғаш рет антикор орталығы сервисті кеңсесі ашылды. Оның жұмысымен өңір басшысы Амандық Баталов танысты. Ғимаратты аралап, ондағы қызметкерлермен тілдесті. Жалпы бұл орталық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Алматы облысы бойынша департаменті жанындағы Open Space форматында жұмыс істейді. Антикор орталығы президент жолдауындағы халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын орындау мақсатында салынған. Мұндай орталық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алек Шпекбаевтың бастамасы және Алматы облысы әкімі Амандық Баталовтың қолдауымен есігін айқара ашты. Жаңа форматтағы және де барлық талапқа сәйкес келетін фронт-офис. Сонысына қарай өңір басшысы да азаматтарға сапалы қызмет көрсету керектігін айтты. Қандай мәселе, не жасау керек, соның бәрі open space формат, именно что открытая дверь, любой кім мәселесі болатын адам осы жерге келіп мәселесін шешіп риза болып қайтар керек. Түсіндер ме? Ұсынысын бәрін алғаннан кейін потом последующем соның қандай шешімі, қандай какое решение, қандай шара қолданды, соның бәрін айтып берді. Мұнда департаменттің превенция басқармасы, Жетісу адалдық алаңы жобалық кеңсесінің қызметкерлері бар. Бұл мамандардың барлығы азаматтардың өтініштерін тыңдайды, кеңес береді. Заң шеңберінде мәселелерін шешуге жәрдемдеседі. Келушілерге қолайлы жағдайда жасалған. Күту залы, тіпті балаларға арналған ойын бұрышы тағы бар. Сонымен қатар сервистік орталық алаңында арнайы мониторингтік топ пен ақпараттық насихаттау штабының өкілдері отырады. Олар түрлі бағыттағы брифингтер, онлайн конференциялар, мемлекеттік орган өкілдерінің қатысуымен әлеуметтік желіде тікелей эфирлер өткізбек ниетте. Бұның басты мақсаты біздің құқық қорғау органы саласы ретінде біздің халыққа жақындығымызды, ашықтығымызды және біздің өздеріңіз білесіздер, былтырдан бері біздің агенттіктің тарапында өзгерістер орын алған болатын. Сол себептен біз халықты жалпы мемлекет қызметшілерді парасаттылыққа, сенімділікке, әділдікке шақырудамыз. Сол себептен біздің құқық қорғау органы ретінде халыққа жақынымызды көрсетеді. Иә, антикор орталығы ел бойынша сыбайлас жемқорлықпен күрестегі ашық форматта жұмыс істейтін жалғыз құқық қорғау мекемесі болып есептеледі. Айта кету керек, бұл сервистік кеңсе республика көлемінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет көрсету орталығы ашылған 14-ші өңір. Алмат Хамит, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде тәж тажалын бүгінгі күні 860 мыңнан аса адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 42398 адамның өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 181280 айығып қатарға қосылыпты. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 30-35 мыңнан асып тұр. Мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 206 елде тіркелген, негізгісі ақш елі. Құрама штатта коронавирус жұқтырғандар саны Қытайдағыдан асып түсті. Аспанасты елі Италия, Испания, Германия, Иран мен Францияда да ауру өршіп тұр.
Ал Италияда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 12443, дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 173, Қырғызстанда 111-ге жетсе, Ресейде 2337 жағдай тіркелген. Әлем елдері дәрігерлерге қошемет көрсетті. Мәселен, Мысырдағы Гиза пирамидаларында түнде жарық шамдары қосылды. Онда халыққа үйде отыру жайлы тағы да еске салатын және жұқпалы індетпен күресте өмірін қауіпке тігетін дәрігерлерге қолдау сөздері жазылған. Осы ретте америкалықтар да ақ халаттыларға қолдау танытты. Нью-Йорктегі ең биік ғимарат дәрігерлердің құрметіне сыртқы көрінісін өзгертті. Енді мұндай көріністі әр кеш бақылауға болады. Ал Дубайдағы Бурдж-Халифа қабырғаларында жұрттың өз өзі оқшаулауға шақыратын үндеу сөздері пайда болды. Мұнда үйде болыңыз деген жазу бірнеше тілде көрсетілген. Ал карантинде отырған аргентиналық тұрғын дәрігерлерге қол ұшын беріп, пандемиямен күресуде өз пайдасын тигізудің амалын тапты. Жергілікті ауруханаларда медициналық құрал жабдықтарының тапшылығын білген ол, өз қолымен 3D қорғаныш маска жасап шығаруды ұйғарған. Жұмыстың схемасын ойластырып талған. Жобаны 70 адам қолдай кеткен. Авторының айтуынша, қорғаныш бетперделер адамның жеке гигиенасын сақтау үшін барлық санитарлық талаптарға сай келеді. Бір аптаның ішінде 500-ге жуық бетперде шығарылды. Өнім 20 шақты мемлекеттік ауруханаға таратылған. Түркменстан билігі коронавирус сөзін қолдануға тыйым салды. Дереккөз мәліметінше елдегі барлық ақпарат құралдарында аты жаман ауру сөзін айтуға және жазуға болмайды. Аталмыш сөз Түркменстан денсаулық сақтау министрлігінің білім мекемелері, ауруханалар мен жұмыс орындарына жіберетін арнайы кітапшаларынан да алынып тасталған. Сонымен бірге көшеде маска киіп, әлемдегі коронавирус пандемиясы туралы сөйлескен азаматтар да тұтқындалуы мүмкін. Бір қуантарлығы, бұл елде бірде-бір індет жұқтыру дерегі тіркелмеген. Топтаманы ғаламтар ақпараттармен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. COVID-19 жұқтырғандар саны бүгін елде 375-ке жетті. Олардың басым бөлігі Елорда тұрғындары. Нұрсұлтанда 184, Алматы 84, ал Шымкент, Жамбыл және солтүстік Қазақстан облыстарында 3 адамнан. Қызылорда облысынан 25, Атырауда 16, Қарағандыда 14, Ақмолада 19, Алматы облысында 9 азамат қауіпті вирусты жұқтырды. Дертке шалдыққанның 5-і Түркістан өңірінде тіркелген, ал Ақтөбеде 4 жағдай, Шығыс Қазақстан, Батыс Қазақстан облыстарында 2 жағдайдан тіркелген. Маңғыстау және Павлодар өңірлерінде 1-1 адамнан. Қазіргі таңда олар қажетті ем-домдарын алып жатыр. Айта кетейік, бүгінде 26 науқас жазылып шыққан. Елде төтенше жағдай жарияланғаннан 30 наурызға дейін өңірде 589 адам медицина қызметкерлерінің бақылауына алынды. Бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасының өкілдері мәлімдеп отыр. Олардың ақпарынша 160 адам стационарда, қалған 429-ы үй карантинінде. Қазір олардың жағдайы дәрігерлердің қатаң бақылауында. Еске сала кетейік, облыста қауіпті індетті жұқтырған 9 адам тіркелген. Олар Қарасай, Еңбекшіқазақ, Іле, Жамбыл аудандарынан анықталған болатын. Науқастар қазір тиісті ем-домдарын алып жатыр. Жедел хабарлама. Коронавирус жұқтырған 7 сулық 9 адамның екеуі Асыларман кешенінің тұрғындары екені анықталды. Осыған сәйкес бүгін Алматы облысының әкімі Амандық Баталовтың тапсырмасымен тұрғын үй кешенін карантинге жабу туралы мәселе талқыланып жатыр. Облыс басшысы нұсқауымен орынбасары Батыржан Байжұманов пен аймақтың бас санитары Қайрат Баймұхамбетов Қарасай ауданына аттанды. Олар кешен тұрғындарын қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін әрі індеттің таралуына тосқауыл қою мақсатында оңтайлы шешімдер шығарулары тиіс. Тиісті ақпарат ертең жарияланады. Алматы облысының әкімі Амандық Баталовтың тапсырмасымен Қарасай ауданында орналасқан Асыларман тұрғын үй кешеніне облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов пен облыстың бас санитарлық дәрігері Қайрат Баймұхамбетов жолға шықты. Олар сол жерде кешенді толық карантинге жабу мәселесін қарастырады. Бұл жерде облыс әкімінің тапсырмасына сай тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету, індеттің таралуына жол бермеу мәселесі кеңінен қаралады. Сонымен қатар соңғы шешім қабылданған сәтте қосымша ақпарат беріледі. Облыста қауіпсіздік шараларының күшейтілуіне байланысты Талдықорған базарлары мен орталық көшелерінде арнайы рейд ұйымдастырылды. Жедел топ қалалық әкімдік, прокуратура, құқық қорғау орган өкілдері мен санитарлық мекеме қызметкерлерінен құралған. Тексеріс барысында 20-дан аса құқық бұзушылық тіркелді.
Наурыздың 31-нен сәуірдің 1-не қараған түні Алматы облысында қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Ол бойынша тұрғындардың бетпердесіз жүруі мен бір жерде топтасуына тыйым салынған. Сонымен қатар азық-түлік сататын дүкендер мен нысандардан өзге сауда орындары жұмысын тоқтатуы тиіс. Талаптың орындалуы қалай? Осы мақсатта арнайы рейд ұйымдастырылды. Аясында талдықорғандық кейбір шағын бизнес өкілдері заңға атүсті қарайтындығы байқалды. Мәселе мына нысанның сатушысы химиялық өнімдерді саудалап келген. Объясним все, кому можно работать, кому нельзя работать. Вы же знаете, что сейчас режим чрезвычайного положения. Рейд барысында банк қызметіне жүгініп топтасып алған адамдарға түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Көшеде бетперде кимеген тұрғындарға ескерту жасалып, қарияларды үйде отыруға шақырды. Үйге қайтыңыз срочно. Иә. Атогазна полиция алып кетеді ағаға. Сонымен қатар спирттік өнімдер сатқан орталықтар мен жабайы сауда нүктелері, тұрмыстық және кеңсе дүкендерінің жұмысы әшкере болды. Рейдтік шаралардың нәтижесі бойынша біз барлығы 45 жеке және орта кәсіпкерлік субъектілерінің Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 476 бабының негізінде құқық бұзушылық фактілерін анықтадық. Олар бойынша уәкілетті органдар мен соттарда істер қаралып жатыр. Төтенше жағдайға орай қаладағы тәртіпті азаматтардың түгелі біледі десек те, кейбір саудагерлер көрмей, білмегенсіп отыр. Рейд кезінде олар абайсызда заң бұзғандығын айтып қалды. Бірінші сәуірден бастап, тек қана жаңағы тағам сататын сауда орындары, содан кейін мына дәріханалар жұмыс істей алады. Шарап сататын сауда нүктелері, содан кейін жаңағы бытовой химия дейді, строительный материалдар, содан кейін электротоварлар сататын, барлық тағамнан тыс сататын нысандар, нүктелер, сауда нүктелері барлығы жабылады. Жеке тасымалда өкілдері арасында да заңды толық түсінбегендер кездесті. Мәселен, мына азаматтың адамды жеке көлігімен тасымалдауға лицензиясы бар, алайда ресми такси қызметінде тіркелмеген. Мен сізге еще раз айттым, частный извоз запрещен. Официальный службы такси только работают. Комиссия мүшелерінің айтуынша, мұндай рейдтер тұрақты түрде жүргізіледі. Өйткені әрбір азамат қауіпсіздіктің күшейтілген шаралары кезінде заңды қатаң сақтауы тиіс. Бұл тексерісте саудагерлер ескертулермен ғана шектелді. Алайда заңды қайталап бұзған жағдайда 5 айлық есепті көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады, немесе 15 тәулікке қамалуы мүмкін. Жарқын Нұрланұлы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Жалғастырамыз. Қапшағай қаласында жұқпалы індеттің алдын алу шаралары күшейтілді. Дезинфекция жұмыстары күнделікті атқарылады. Жауаптылар әсіресе адам көп шоғырланатын жерлерге, автобекет пен қоғамдық көліктерге санитарлық тазалық жұмыстарын жүргізуде. Айта кету керек, шаһарда қазір басқа қалалардан келген 799 азамат бар. Олар дәрігерлердің қатаң бақылауында. Бұл қоғамдық көліктер шаһар тұрғындарын тасиды. Қалада мұндай 19 автобус бар. Санитарлық тазалық қызметкерлері адам таситын қоғамдық көліктерді бақылауға алды. Өйткені вирус темір тұтқаларда, есік пен терезелерде ұзағырақ сақталады дейді. Сондықтан мамандар бұл көліктерді құрамында хлор ерітіндісі бар қоспамен жиі жуып шаюда. Осы автобустарды күнде обработкасы әр айналым сайын обработка жүреді. Соның ішінде механик пен медиктің қарауы мен тех персоналдар ішін жуғады. Одан кейінгі кешкі жақын түскі уақытта 1 мен 2-нің арасында күрделі жуылады, и кешкі жақын 8-ден кейін күрделі жуылады. Абылай әр күрік сайын 1 сағат айналымы, 1 сағат қойсол, 1 сағат айналымында әр сағат сайын жуылып отыршы бүгінгі уақытта. Жалпы шаһарда COVID-19 жұқпалы індеттің алдын алу таралуына жол бермеу мақсатында дезинфекция жұмыстары күшейтілген режимде. Тазалық шарасы елімізде төтенше жағдай жариялаған уақыттан бері басталған. Жауаптылар күнделікті 2 уақыт аймақты залалсыздандырып отырады. Ол үшін арнайы штаб құрылған. Құрамында 15 маман бар. В целях предотвращения заражения населения Капчагайского региона пандемией COVID-19
Шахар тұрғындарының денсаулығын сақтау мақсатында күнделікті залалсыздандыру жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл санитарлық тазалық жұмыстар. Қапшағай қаласының әр аумақтарында іске асырылуда. Арнайы дезинфекция мамандары, адам көп шоғырланған, балалар ойын алаңдарынан бастап барлық мекеме маңайына хлор ерітіндісі қосылған қоспаны шашып шығады. Бүгінде бізде қоспа жеткілікті мөлшерде. Біздің басты мақсатымыз барлықтарыңызды үйде болуларыңызды және де сақтық шараларды қолдануларыңызды сұраймыз. Біз өзіміздің басқарма мамандарды аттарынан тек қана ағарту жұмыстарын ғана жүргізбей, контакты де болған немесе карантинде отырған адамдармен барлық тілдесу жұмыстарын жүргізіп, оларға ақпараттар, анкеталар толтырып жатыр. Ал өз қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында тұрғын үйлер, әр сауда орындары мен мемлекеттік қызметкерлер де жауапкершілікті түсініп, бөлмелерін жиі ылғалды тазалау жұмыстарын атқарып отыр. Ғимараттың есік терезе тұтқаларын тазартып, жұмыс орындарын арнайы қоспамен залалсыздандыруда. Ал арнайы штаб мүшелері әсіресе адам көп жүретін алаңдарға, жаяу жүргінші жолдар мен саябақ және аялдамаларға дезинфекция жасап отырады. Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы, Қапшағай. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Өңірде коронавирустен сақтану ісіне кәсіпкерлерде өз үлесін қосып жатыр. Бүгін денсаулық сақтау мекемелерінің біріне жеке қорғаныс құралдары жеткізілді. 1000 литрге жуық залалсыздандыру сұйықтығы, 10000 маска мен 3000 қолғап, сондай-ақ 500-ден аса бір рет қолданылатын қорғаныс костюмдері бар. Жалпы бұл кәсіпкердің медицина қызметкерлері мен осындай төтенше жағдай кезінде ел саулығы күзетінде жүргендерге қолдауы. На сегодняшний день вопрос осы стоит о нехватке данных средств. Бүгінгі таңда, яғни дәл осындай кезеңде, мұндай құралдардың жетіспеушілігі болып жатыр. Сондықтан менің ойымша, мұндай қолдау көрсету, әрбір кәсіпкердің азаматтық борышы, әлеуметтік жауапкершілік деп ойлаймын. Осындай төтенше жағдай кезінде кез келген қазақстандық өңірдегі тұрғындар барлығы қоғамдағы жағдайға бейжай қарамауы тиіс. Бұлардың барлығы жаңағы қаланың сыртындағы қазір тұрған орнатылған блокпостарға жіберіледі. Сол жердегі тұрған біздің медицина қызметкерлеріне, полицейскийларымыз бар. Сонымен қатар жаңағы санитар-эпидемиолог службадағы жасап отқан қызметкерлерімізге біраз көмек болып есептеледі. Осындай біздің азаматтарымызға алғысымызды білдіргіміз келеді. Талдықорғанда мүгедек балалары бар отбасыларға тегін маска таратылды. Орталық дәріхана ұжымы осы санаттағы жанұяларға 5000 маска үлестірмек. Облыс орталығында мүмкіндігі шектеулі балалары бар 100 отбасы бар. Оның алғашқы 30-ы қалалық жұмыспен қамту бөлімі қызметкерлерімен тізімделіп, әрбіріне 20 бетпердеден берілді. Қайырлы істі фармацевтика саласында жүрген Гүлназ Молдабекқызы жасап отыр. Осылайша кәсіпкер атжаман індеттің таралмауын, оның алдын алу шараларын өткізіп жатыр. COVID-19 вирусы жойылғанша дәріхана ұжымы әр ай сайын осындай қайырымдылық шараларын өткізіп тұрмақ. Сонымен қатар орталық дәріхана атынан Ұлы Отан соғысының 5 ардагеріне қан қысымын өлшейтін құрал, гигиеналық майлық пен маскалар салынған дорбалар сыйланып, 5 литрлік сұйық май үлестірілді. Айта кетейік, орталық дәріханада бір реттік маскалар мен антисептикалық сұйықтықтар заңмен белгіленген бағаларда сатылады. Осы ұжымға рахмет айтқымыз келіп отыр. Өткен өзімде қызым Қапезов Айгерім бірінші топ мүгедек. Мен сияқты басқа ата-аналарда мүгедек балаларына сол жанұяда қанша адам бар, соған міне бүгін орталық дәріхана бізге мынандай маска тегін беріп жатыр. Бұның өзі де көмек енді. Орталық дәріхана осындай қалалық тұрғындарды қолдау мақсатында осындай іс-шараларды өткіземіз. Елімізге осындай індет келген кезде біздің орталық аптека өзінің қолынан келгенше мүгедек балаларға және де көп отбасы адамдарға маска тегін таратып жатырмыз. Қазіргі таңда біздің масканың бағасы 87 теңгеден болады. Бір масканың құны. Алматы облысында биыл дүниеге келген алғашқы үшем үйге шықты. Естеріңізге сала кетейік, Халымжан, Рахымжан, Мейіржан есімді сәбилер 29 ақпан күні Алматы көпсалалы клиникалық ауруханасында дүниеге келген. Үш ұлдың анасы 31 жастағы Ләззат Қаланова, Алматы облысы Жамбыл ауданы Қарғалы ауылының тұрғыны. Үшемнің анасы 11 ақпаннан бастап Алматы көпсалалы клиникалық аурухана дәрігерлердің бақылауына алынған. 8 наурызда облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов пен денсаулық сақтау басқармасының басшысы ауруханаға арнайы келіп, үшемнің
анасын мерекесімен құттықтаған. Аурухана дәргелерінің айтуынша, қазір үш ұлдың анасы мен балалардың денсаулығы жақсы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Біз сіздерден үйден шықпауларыңызды сұраймыз. Амандықта жүздескенше.